Таразда үздік ауыл әкімі конкурсы өткізілді. Ондағы мақсат жұмыста жоғарғы нәтижелерге қол жеткізген елді мекендердің дамуына елеулі үлес қосқан үздік ауыл әкімдерін анықтау және көтермелеу. Жалпы байқауға неше үміткер, қандай талаптар бойынша қатысуда? Толығырақ Шәрзат Бердібек қыз баяндасын. Әкім бол, халқыңа жақын бол. Үздік ауыл әкімі байқауы да биылғы жылы өз жалғасын табуда. Жалпы 2023 жылы бұл байқауға 6 үміткер өтініш білдірген. Ендеше ауыл әкімдерінен өздерінің ауылдары туралы, атқарған жұмыстары туралы бірге білейік. Қайырлы күн. Аты жөніңіз, ауылыңыз? Саламатсыз ба? Жамбыл облысы Талас ауданы Тамды ауылдық округінің әкімі боламын. Асқар Фараван Сүйіншбайұлы. 1554 халық тұрады. Ауыл шаруашылығы мен кәсіпкерлікті дамыту осы бағытта жұмыс жасап жатырмыз. Шайхиев Жұмабек Асанұлы, Майзақ ауданы Састерек ауылдық округінің әкімі болып қызмет етемін. Ауылдық округтің негізгі айланысатын бағыты егін шаруашылығы мен мал шаруашылығымен айланысады. Мен Шортабаев Ахан Амангелдіұлы, Жамбыл облысы Сарысу ауданы Түркістан ауылдық округінің әкімімін. Халықтың барлығы егін шаруашылығымен мал шаруашылығымен айналысады. Комиссия мүшелерінің алдында атқарған жұмыстары, болашақ жоспарлары туралы баяндаған ауыл әкімдері бірінші кезең бойынша бақ сынауда. 2022 жылы аталған байқауға 11 әкім қатысса, биылғы жылы қатысушылар саны аз. Себеп? Алдындағы жылға қарағанда ауылдық округ әкімдерінің іріктеу рәсімдеріне қазіргі таңда талаптар күшейтілді. Жалпы өңірлік конкурстық комиссия 7 мүшеден тұрады. Сайыс қорытындысы бойынша Қордай ауылдық округінің әкімі Күлжахан Елемесова республикалық кезеңге жолдама алды. Ол алдағы уақытта Жамбыл облысы атынан сайысқа түсетін болады. Шеризат Бердібекқызы, Ермек Кеншінбек, Айқын Ақпарат.